Ал 5-6 желтоқсан күндері Елордадағы көрме орталығында Қазақстанның үздік тауар атты дәстүрлі көрме өтеді. Онда аймақтық байқауларда топ жарған 150-ден астам отандық тауар өндірушілер өз өнімдерін жұртшылық назарына ұсынбақ. Байқау жеңімпаздарын өндірістік бағыттағы үздік тауарлар, халыққа арналған үздік тауарлар, үздік азық-түлік тауарлар аталымдары бойынша таңдайтын болады. Халықаралық стандарттарға сай болу қатысушыларға қойылатын ең басты талап болмақ. Айта кетейік, бүгінде 7000-нан астам отандық кәсіпорын халықаралық және ұлттық стандарттарға сәйкестік менеджмент жүйесін енгізген. Ал 90 айының соңында өтетін Алтын Сапа президенттік сыйлығын иелену үшін 300-ден астам өтінім келіп түскен. Алтын Сапа байқауында алғаш рет әр аталым бойынша шағын, орта және ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 3 сыйақы берілмек. Сонымен қатар байқау жеңімпаздарына арнайы эмблема табыс етіледі. Кәсіпорындар бұл белгіні 4 жыл бойы өз тауарларына жарнама ретінде пайдалана алады.